Сәлеметсіздер ме? Мен есім Жумадилов Ержан, физика пәнінің мұғалімімін. Бүгін сіздермен 7-ші сыныптың бірінші зертханалық жұмысын орындайтын боламыз. Зертханалық жұмыстың атауы физикалық шамаларды өлшеу. Енді бізге қандай құрал жабдықтар қажет? Ең алдымен сызғыш, одан кейін термометр, көріп тұрсыздар. Мынау кәдімгі үй термометрі, яғни дене температурасын өлшеу үшін арналған термометр, яғни кез келген термометр. Одан кейін мензурка және де мынандай білеуше дене. Ал олай болса, сабағымыз бастайық. Ең бірінші теориялық бөлімге шолу жасайық. Біз жаңа ұзындықтың бөлік құнын анықтауымыз керек. Тек қана ұзындық емес, бұл жерде ені бар, биіктік бар, температура бар және көлем бар. Осылардың әр қайсының бөлік құнын анықтаймыз. Енді бөлік құнын қалай анықтаймыз? Ол үшін біз кез келген жанды екі мәнді алып, сол екінші, яғни ең үлкен мәннен ең кіші мәнін азайтамыз да, соның арасында қанша бөлік бар, соған бөлеміз. Қазір енді тәжірибе барысында көрсететін боламын. Ал енді бізде тағы да өлшеу қателігі деген бар. Яғни өлшеу қателігін анықтау үшін не істейміз? Ол бөлік құнының жартысына тең болады. Және де ең соңында біз өлшеу нәтижесін жазатын боламыз. Мысалы, өлшеу нәтижесі ұзындықты алатын болсақ, ұзындықты анықтау үшін не істейміз? Біз оның ұзындығына өлшеу қателігін қосып немесе азайтамыз. Сонда ең соңындағы жауап бізде осындай болады. Яғни біз қателіктерді ескере отырып, ең соңында жауабын жазатын боламыз. Ал онда тәжірибеміз бастайық. Ал тәжірибеміз бастайық. Ең бірінші білеушеден бастайын. Так, мына білеуше. Енді білеушенің ұзындығын анықтаймыз. Ұзындығын анықтау үшін сызғышты аламын. Бір ұшын ең шетіне қоямын. Мысалы, менде сызғыш 0-ден басталып тұр, ең шетіне қойдым. И ең соңы. Көріп тұрғандарыңызды, бұл жерде бізде 4 см шықты. Жазып алайық. Білеушенің ұзындығы бізде 4 см. Енді енін өлшейміз. Ені деген, так, мына жақ. Енді ең шетіне қоямын. Сол кезде бұл менде 2 см көрсетіп тұр. Сонда ені 2 см. Келесі биіктігін, енін былай өлшедік, енді биіктігін былай өлшейміз. Так, сіздерге көрінішін төңкерейін. Так, енді көріп тұрғандарыңызды, бұл да бірдей, бұл да бізде 2 см болды. Енді осының бөлік құнын анықтаймыз. Мен ұзындықты, енді биіктікті немен өлшедім? Сызғышпен. Сол себептен сызғыштың бөлік құнын анықтаймыз. Енді формула бойынша бөлік құнын анықтау үшін не істейміз? Көріп тұрғандарыңызды. Екі мәнді аламын. Мысалы, мен 3 пен 4-ті аламын. Кез келген санды қойды. 3 пен 7, 2 мен 8 деген сияқты. Мен 3 пен 4-ті алайын. Енді 3 пен 4-ті алдым. Сонда ең үлкен мәні 4. Ең аз мәні 3, 4-тен 3-ті азайтамын. Енді қанша, 3 пен 4-тің арасында қанша бөлік бар, соны санап шығайық. 3 дегеннен бастамаймыз, 3-тен кейінгі жаңағы сызықшалар тұр, содан бастаймыз. Сонда менде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, және 4 деген сызықшамен аяқтаймыз 10. Сонда менде 10 бөлік бар. Сонда 4-тен 3-ті азайтамын, 1, 1-ді 10-ға бөлем, 0,1 см. Сонда менде мына сызғыштың бөлік құны 0,1 см жазып қояйық. 0,1 см. Так, енді келесі өлшеу қателігі. Формула бойынша өлшеу қателігі менде бөлік құнының жартысына тең. Бөлік құны 0,1 2-ге бөлем, сонда 0,105 см. Жазып қояйық, сонда өлшеу қателігі 0,105 см. Так, енді келесі температура. Температураны бізде мынандай термометр деген құралмен өлшейміз. Мынау енді бізде дене температурасын өлшеуге арналған.
Bu sebepte endi kaz bölmede bizde 22 градус Цельсия. Bölme temperatura şırasbayaq. Yani bu bizde körsetpeydi sebebi denen ölçedi. Ta bölme temperatura 22 градус dik. Endi kelesi endi osının bölük kunun anıqtayıq. Bölük kunun anıqtaw üçin mana termometrdin nesemin kezgen eki mänin alıp bir-birinen azaltam. Mısalı aytalıq 36 men 37 alayıq. Mana kızıl men көрсөтүп турган бул 37 жазылып тур астына. Энди формула боюнча, значит, астына жаза берейин. Дельта Т тең болот. Эң үлкөн мааны бизде 37 градус Цельсий минус эң аз мааны 36 градус Цельсий. Энди экөөнүн арасында канча бөлүк бар силер менен санап чыгайык. Так, 1, мына 36'дан баштамайын, келесиси. 1 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10 bölük var eken. Nesemin 10'a bölüm. Tak. Endi 37'den 36'na azaytam 1, 1'de 10'a bölüm, 0.1 градус Цельсий чыкты. Sonda, mende, delta T dep, ona bizde bölük kunu. Keşim sürem. Yani bizde bölük kunu, mana termometrdin bölük kunu bizde ne çıktı? 0.1 градус Цельсий çıktı. Endi bunun ölçeu kateligin tabayık. Ölçeu kateligi nege teng boladı? Bu bölük kunun jartısına teng boladı. Yani 0.1'de bölüm 2'ye sonda ne çıktı? 0.105 градус Цельсий çıktı. Sonda yani termometrdin ölçeu kateligi 0.105 градус Цельсий. Так, келесе көлемді алайық. Көлемді өлшеу үшін мынандай мензурка деген құрал бар, осы арқылы өлшейміз. Мына жерде көріп тұрсаңыздар, шкалалар бар. 50 мл-дан 250 мл-ға шейін өлшеуге болады, иә? Енді біз 50 көлемді 50 мл деп ала салайын. Енді осының бөлік құнын анықтаймыз. Bölük kunu anıqtau üçin men kezgen 2 männi alam. Mesela 50 men 100 alayık. Sonra ne istemin? 100'den 50'ni azaytamın. Endi 100 ben 50'nin arasında kança bölük bar, sizlerimen birge sanap şayık. Tak, mana 50'ni almayım. Kelesisi 1, 2, 3, 4, 5. 100 degende alam. 100 degen sızıqça tur, sonra alam. Sonra mende 5 bölük bar. Sonra ne istemin? Bölem. 100'den 50'ni azaytamın. 50, 50'ni 5'ke bölem 10. Sonda mende yani 10 mililitr. Mana menzurkanın bölük kunu kança boldu? 10 mililitr. Endi ölçeu kateligi nege teng? Ol osı bölük kunun jartısına teng. Yani 10'da 2'ye bölem. Sonda ne şadı mende? 5 mililitr. Sonda men mana menzurkamen ölçegen kezde 5 mililitrge kateleseydi eken. Yani ölçeu kateligi degeniz sol. 5 mililitr. Al endi ölçeu netijelerini yazıp çıkayık. Al endi sizlermen ölçeu netijelerini yazıp çıkayık. Ölçeu netijelerini kalay yazamız? Jaña aytkandıktay, misal uzundukta alatın bolsaq, uzundıktıñ mänin yazu üçin men ne istemin? Onıñ jaña kança ölşedi, ya, sol uzundıktıñ mänin ölçeu kateligine kosıp nemese azaytamın. Mısalı jaña uzunduk birincisi uzunduk ya. Bizde kança santimetre boldu? 4 santimetre boldu. Sonda mende ölçeu netijelerini jazgan kezde men jazam. 4 plus minus 0.105 santimetre dep. Yani bu mısalı mına bileşenin uzunduğunu ölçegen kezde uzunduğu 4.105 santimetre bolu mümkün. Nemese 3.195 сантиметр болот. Сол эки аралыкта болот деген сөз. Яны өлчөө катерлиги осы бизде яны дал аныктоо үчүн кажет. Яны миндеттүү түрдө ар аспаптын өлчөө катерлиги болот. Келеси энин жазган кезде дал сондай. 2 плюс минус 0.105 сантиметр. Одан кийин бийиктикте дал сондай. 2 плюс минус 0.105 сантиметр. Энди келеси бизде
temperatura, temperatura bölme temperatura jaŋa 22 градус Цельсий dedim. Sonra 22 градус plus minus ölçüv katelgin qosıp nemise azaytam. Yani 0.105. Yani bölme 22.105 градус Цельсий de bolu mümkin. Nemise 21.195 градус Цельсий. Yani osı iki aralıkta temperatura degen söz. Kelesi kölem. Kölem jazgan kezde bizde 50 ml körsetti. 50 plus minus ölçüv katelik bizde 5 ml. 55 ml jäne de 45 ml'nin aralığında bolat degen söz. Yani mına menzurkamın ölçüğün kezde olsa 2 aralıkta bolat. Jalpı bugünkü sabahımız olsa, kelesi sabahta kezdeskenşe.